Ертең халықаралық көрме келушілерінің қатары миллионға жетуі мүмкін. Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясының өкілдері осындай болжам жасап отыр. Көрменің шымылдығы түрілгелі бір ай өтті, статистика көңіл көншітеді. Бүгінге дейін Экспоны 920 мыңнан астам адам тамашалаған. 160 мыңға қалашыққа арзандатылған тарифпен кірген олар мектеп оқушылары, студенттер, зейнеткерлер мен мүмкіндігі шектеулі жандар. Қонақтардың басым көпшілігі Ақмола, Қарағанды және Павлодар облыстарынан келген. Шетелден келген меймандардың үлесі 14%-дан асады. Бір айда көрме аясында мыңнан аса ойын-сауық және іскерлік шаралар өтті. Мемлекет басшыларының, министрлердің және халықаралық комиссиялардың қатысуымен 84 хаттамалық шара ұйымдастырылған. Бір айдың ішінде көрмеде 1031 ойын-сауық және іскерлік шаралар болды. 84 елбасылардың басшыларының қатысуымен, министрлердің қатысуымен, комиссарлардың қатысуымен 84 хаттамалық іс-шаралар жүзеге асырылды.